Менің туым, менің отаным. Дәл осындай атаумен Қазақстан Республикасының тұңғыш президент күні мерекесіне орай патриоттық акция өткізілді. Нұр Отан партиясының ұйымдастыруымен бастау алған шараға Шымкент қаласының әкімі Ерлан Айтаханов пен қаланың белсенді жастары қатысты. Акция барысында Қазақстан Республикасының мемлекеттік туы салтанатты түрде көтеріліп, Қазақстан Республикасының мемлекеттік гимні орындалды. Менің туым, менің отаным акциясының мақсаты мемлекеттік туымызды насихаттап, қазақстандық жастардың туған елге деген отан сүйгіштігін ояту. Аталған акция қаламыздың ірі сауда орталықтарында, жоғары оқу орындарында өткізілген болатын. Енді міне 7-ші мәрте оңтүстік Қазақстан мемлекеттік медициналық академиясының алдында ұйымдастырылуда. Шымкент қаласының әкімі Ерлан Қуанышұлы қала тұрғындарын мерекемен құттықтап, мемлекеттік туымыздың маңыздылығын тілге тиек етті. Міне, бірінші желтоқсан Қазақстан Республикасын тұңғыш президентін мерекесіне орай менің елім, менің туым, менің отаным атты патриоттық акцияға қош келдіңіздер. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өз сөзінде айтқан болатын, міне, біз егемендігімізді алдық. Енді егемендігімізді алып қоймай, оны арғары ұлғайтуымыз керек. Ұстап қалуымыз керек. Сақтап қалуымыз керек деген болатын. Осы ата заманнан егемендігіміз үшін қан төккен, ата бабаларымыздың күрескен тарихын толығымен білеміз. Ерлігін қастерлейміз. Енді сол егемендігіміздің белгілерін бірі біздің туымыз. Осы туымызды біз қастерлеуіміз керек, құрметтеуіміз керек. Біздің еліміз өсіп бөніп көркейе берсін демекшім. Мерекеміз, келе жатқан үлкен мерекеміз құтты болсын баршамызға. Баршаңызға сәттілік тілеймін. Рахмет. Акция барысында патриоттық әндер шырқалып, жастар көк туды желбіретіп белсенділік танытты. Мегаполис әкімі жастармен бірге Қазақстан Республикасы мемлекеттік туын салтанатты түрде көтеріп, әнұран шырқалды. Сонымен қатар Ерлан Айтаханов қаланың белсенді жастарына партиялық билет табыстады. Акцияның мақсаты Алматы қаласынан Бауыржан Қыдырғалиұлы Байбектің бастамасымен алған акция бұл. Қазақстан туларын үлкен сауда орталықтарында, жоғарғы орта арнаулы оқу орындарында мемлекетіміздің туын желбертіп қою, жастардың арасында патриоттық сезімді ары қарай дамыту сияқты іс-шараның мақсаты. Бұл мемлекет туымыз басқа шетелдерге барған кезде, Турцияға барсаң, мысалы, басқа әлемдерге баратын болсаң, қай туристік орындарында жүретін болсаң, мемлекеттік тулар ілініп тұрады. Сол мақсатта орын алып атқан менің туым, менің отаным жобасы акциясы арқасында орын алып атқан дүние. Бұл бүгін оңтүстік Қазақстан мемлекет медицина академиясында өзіміздің тұңғыш елбасы күніне өткізіп атқан іс-шарамыздың орын алып жатыр мына іс-шара. Бұл іс-шара әлі жалғасын табады. Әлі Мұхтар Әуезов атындағы тех университет, педагогик университеттерінде әлі көк туым желбірейтін болады. Елбасымыз төрағалық ететін Нұр Отан партиясының бастамасымен бастау алған бүгінгі менің туым, менің отаным атты акциясы біздің елімізде белсенді жүргізіліп келеді. Бұл акция Шымкент қаламызда да аға буындар арасында, әсіресе жастар арасында үлкен қолдауға ие. Себебі біздер жастар қаласымыз, осы жастардың арқасында біздің қаламызда Мегапланет, Шымкент Плаза, Рахима Плаза сынды ірі сауда орталықтарында, мұз сарайында, жоғарғы және арнаулы оқу орындарында бұл акция жүргізіліп, біздің туымыз көкке көтерілген болатын. Осы туымызға қарап, елімізге, жерімізге деген сүйіспеншілікті, махаббатты жастарға тарату болып табылады. Әрбір мемлекет үшін отаншылдық рухта тәрбие беру маңызды. Осындай шаралар келешек ұрпақтың еліне деген сүйіспеншілігін оятып, мемлекеттік рәміздерді қастерлеп, қадір тұтуына септігін тигізеді. Ақнұр Нұржанқызы, Ақжол Рахманқұлов, Айға қоғамдық телеарнасы.